Мен Алматы облысы Қапшағай қаласының нөмір 4-ші Қасым Қайсенов атындағы орта мектептің 3-ші ә сынып оқушысы Айдосұлы Әміремін. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге білдеп бердім. Қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып төс көрледім. Қазақта қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім. Ұлы ақын Абай атамыздың 175 жылдығына тартуым. Түнек басты Алаштың кең даласын, сол түнектен шығатын жол сен боласың. Білесің бе, сен қалдырған қара сөздер қазақтың оятқан ғой ес санасын. Дәт барма сөздеріңді ескермеуге, қаралап жазғаныңды бос тергеуге, иманың түгелдеуге аузым бармас, сенімен мақтанбайтын бос кеудеге.